Вот турнир, ветеранский турнир, который сейчас очень активный бой идет сейчас на площадке. Седьмой раз собирается в этом зале. Этот зал, зал аграрного университета, стал основным залом ветеранского волейбола в республике. Благодаря тому, что сам ректор Исполов, Тлектес Исполов, он сам активно играет в волейбол и поэтому пропагандирует ветеранский волейбол. И я каждый раз, когда приезжаю сюда, участвую. И вот этот турнир уже седьмой раз собирается. Вот. Для меня это очень радостное событие всегда, потому что это происходит в день моего рождения, начинается турнир. Ну, кроме того, что здесь в университете, аграрный университет выделяется своим волейболом, любовью к другим видам спорта, но студентов воспитывают не только физически, не только специалистов из них готовят сельского хозяйства, но и интеллигентных людей. Для этого создан центр гуманитарного воспитания. Вот, даже в ранге института при университете, который тоже несколько лет действует. Вот, и хорошие плоды, потому что люди в аул возвращаются, уже обладая знаниями казахской культуры, национальной культуры и интернациональной. Вся мировая культура здесь преподается вот в этом центре гуманитарного воспитания. Поэтому это тоже очень важное начинание, хороший ноу-хау, который и примером для других вузов служит. Поэтому мы всегда приветствуем и студентов, и преподавателей этого университета. И во главе с таким просвещенным и очень спортивным ректором, как Тлектес Исполов, мой друг. Волейбол, он спорт түрін ішіндегі бір ерекше өрнегі бар спорт. Волейбол ол коллективті ойын. Волейбол ол бір ерекше бір спорттың мәдениетін талап ететін ойын. Волейболға бір командаға алты команда шығады. Сол алты команда бір-бірін қас-қабақтан коллективті ұжымдық түсіне алатын ойын. Мен өзім ұжымда қызмет жасап жүргенін кейін осы өмірімде волейбол ойнап келе жатырмын. Ал енді сол коллективті ойында бірақ ойыншы өзінің сол 100% ойынна мына жүрегін салмаса, көңілімен болмаса, сол ойынға ниет болмаса, онда ол волейбол ойыны дұрыс шықпайды. Ол өмірмен тікелей байланысты. Ал мына өмірдегі басқару жұмысында да, ұйымдастыру жұмысында да, мына коллективті жұмыста да, осыған да тікелей бір-бірімен байланыстылығы мол. Соған байланысты волейболдың өнегелігі мол, үйренетіні мол. Волейболдағы, сен волейболға шыққаннан кейін сен не ойнауың керек? Не ана қосалқы ойыншылар сияқты отыруың керек. Өзің ойыныңды тосып. Команда жерге қарап. Ал енді алаңға шыққаннан кейін сен бар жүрегіңді, бар өнеріңді, бар бойыңдағы табиғатыңды ойынға жұмсауың керек. Сол кезде алты адамның ойыны тікелей бір волейболдың ерекше бір мәдениетін көрсетеді, волейболдың өнерін көрсетеді. Осыны әр уақытта біз түсінуіміз керек. Ал екінші, волейбол мына
осы университетте мен ойлайым, барлық спорттың түрлерімен бірге ерекше бір өнегелік орны бар. Бірінші, жастарды салауатты өмір салтына тәрбиелеу. Жастар спортпен айналысу керек. Ал волейбол ойынның ерекшелігі басқа спортпен қарағанда 40-тағы, 50-дегі, 60-тағы, 70-дегі мына биылғы мына жасты айта бермейді. Ал ол жасағамыз 77-ге келіп отыр, 27-ге келіп отыр. Осы жастағы үлкен ел ағалары волейбол ойнап отыр. Тастан 97 75-ке келіп отыр. Осы біздің командада, аграрлық университеттің командасында 60-тағы жігіттеріміз ойнап отыр, 50-дегі жігіттеріміз ойнап отыр. Мына өздеріңіз көріп отырсыздар. Біздің спорт кешенінде осы 3 күн турнир өтіп отыр. Осы 2000, 3000-дай балаларымыз осы куәгер болып отыр волейбол ойынына. Осының бәрі осы спорт арқылы, тұлғалар арқылы жастарды тәрбиелеу. Ертең болашақ қазақ елінің патриоттарын дайындау, қазақ еліне, біздің ауыл шаруашылығына, жалпы біздің экономикамызға қызмет атқаратын болашақ 21-ші ғасырдың осы жастар мамандарын біз дайындап отырмыз. Ал осы біз жақсы осындай ізгілік істер арқылы жастар тәрбиелеуіміз керек. Осы бүгінгі волейбол ойыны, бүгінгі турнир мағанға дейін әріптестерім айтып кетті. Мына Қырғызстаннан келіп отыр, Ресейден келіп отыр, Өзбекстаннан келіп отыр, Қазақстанның 9 аймағынан келіп отыр. Осының барлығы қандай ойын, мына бүгін қараңыздаршы, қандай тартыс. Бір топты жоғалту. Осының барлығы мен айтам, мына Олжас Омарұлы Сүлейменов бұл қазақ еліне, ең алдымен қазақ халқына қалтықсыз еңбек атқарып жүрген ерекше дара тұлға. Олжекеңнің ниетіне қарай, Олжекең жүрегіне қарай, Олжекең табиғатына қарай осында мына керемет тартыс ойын болып отыр. Бір ерекше бір мәдени ойын болып отыр. Спорттың ерекше өрнегін көрсетіп отыр. Бүгін мына финалға 4 команда шығып отыр. Қазір мына Шымкент ардагер командасы мен Сарыарқа Астана командасы. Қазір мына 2-1 есебімен оңтүстік Қазақстанның ардагер командасы алды келатыр. 5 партия ойнауымыз керек. Қазір енді 4-ші партия. Егер тең ойнайтын болса, ары қарай 5-ші партияда жеңімпазды анықтайды. Ал енді финалға біздің университеттің Олжас Омарұлы Сүлейменов бастаған Қазақтың ұлттық аграрлық университетінің командасы мен біздің Алматы облысы Талдықорған қаласынан келіп отырған Жетісу командасы ойнайды. Сол мына бүгін айтатын барлық ойыншыларға, финалда ойнайтын ойыншыларға сәттілік тілегім келеді, жақсы ойын тілегім келеді, таза жеңіс тілегім келеді.